Зейнетақы қорындағы ақшаны енді тұрғын үй жағдайын жақсартуға ғана емес, басқарушы компанияларға да аударуға болады. Бүгін қор соның ережесін жариялады. Ол үшін npf.kz сайтында өтініш беру керек. Сөйтіп, жеткілікті шегінен асатын ақшаңыз инвестициялық компанияның шотына бір ай ішінде аударылады. Әзірге зейнетақы жинағын басқаруға екі банк ниет білдіріп отыр. Бірінің комиссиялық сыйақысы 3,5, екіншісінікі 5%. Яғни сонда ақшаңыз депозиттегі секілді ай сайын өсіп отырады. Бірақ қаржыны кез келген уақытта шешіп алып, жеке мақсатта пайдалана алмайсыз.